Қайдан келе жатсың? Бұрынғы қатының алуаға барып келе жатсың ба? Ей, бывшыларымды айтпашы мені, мен сен бывшыларыңды айтам ба? Қала деген пробка, бензин жоқ қалада толып қалып үсіп қалдым. А, мен осыны бір жерден естігем. Қалада бензин жоқ. Оның бәрі политика, ертең доллар көтереді. Бәрін бағасын көтеріп жіберейін деп отыр. Мен біліп отырмын оны. Ой, қойшы, дана көйленбе. Оны қайдан білесің сен? Иә, мен білемін, ана Түркменстан деген жерде бензин тегін екен. Сол жаққа барып, бензин тегін алсайшы, барып құрсын. Қойшы, өзге елде ұлтан болғанша өз еліңде сұлтан бол. Қазақстанға жетпейді бәрі. Дастарханға қоятын наның жоқ, атаңның басына сұлтан боласың ба? Нан тегін дейді. Сонда барайық деймін мен саған. Бармаймыз, осында қаламыз. Қалсаң өзің қал, мен балаларды алып кетемін. Е, қой, ей, Жәңка, Жәңка! Ей, мына қатында. Қалибек. Алло, Қалибек, ей! Е, в общем, ана Түркменстанға кетейік. Сол жақтан бензин мен газ алып келеміз де, оптом сатамыз. Армысыздар, Қалаулымның сүйікті көрермендері. Қалаулымнан әркім өз бақытын табуға лайықты. Ал енді бүгін үміткер Айдана қызымызға келді. Айдана, ортаға шықсаң. Ал Айдананың үміткері ортаға кірсін. Азамат, қош келдің. Жалпы өмірде немен айналысасыз? Ассалаумағалейкум, өзім негізі асабамын. Декабрь айы қолым бос қойды бұл. Бауырмен, шыны керек, пиар үшін келіп отырсың ғой, түннен ақ көрдім. Е, қалай пиар үшін келіп отыр? Мен танимын ол жігітті, адал жігіт, музыкант болған кезінде. Е, сен неден келіп тұр маған? Бетіне шапалақпен тартып жібердім. Тартып жіберші. Мен неме болып кеткенсіздер? Е, бұрынғының жігіттері бар ғой, вообще салып келмейсіңдер. Қазіргі жігіттер бар ғой, даже түнде мына қыздар бар ғой. Жалпы қазақта мақал бар, қарғаны қаңқы еткен өз өнер деп. Иә, мен актрисамын, актриса болып қаламын. Маған артық әңгімелеріңіз болмасын. Өйтіп айқайласа бермеңдерші, мен қорқамын. Су әкеліңдерші. Е, маған Фара, бағана жай ұрам деп едің ғой, жай ұрмайсың ба кішкене? Ренжімеші, брат. Аза, че там, адам нормально қосылып жатыр ма? Мама, мама, сізге мына шуба ұнай ма? Қане, керемет шуба екен ол, балам. Сіздің ана жақта тұрған жаман курткаңызға осыны ауыстырып берейін ба? Оны қалай ауыстырса болады? Андай интернетте на обмен деген бір сайт бар екен. Содан ауыстыруға болады. Қан мен сізге әкеліп беремін соны. Осы баладан бірдеңе шығып тұр ғой, әкесінің істемегенін істеп жүр тура. Төкен әпермегенді менің балам әперді. Ана үйдегі мантоварка ақыры бос тұр. Соны бір әсел печкаға ма ауыстырып жіберуге болады ма екен, а? Болады ғой Камила. Мынау ше, мама. Ой, осы печка маған керегі. Ал осыны алайық. Ай, молодец. Не болды, папа? Ей, ана жақта анаң екеулерің немене ауыстырып жатсыңдар? А, сізге айтпаппын ғой. Андай интернет желісінде на обмен деген сайт бар екен. Сол сайтта қалаған затыңды қалаған затыңа ауыстыруға болады екен. Қойш. Ойбай, керемет қой. Ей, ана жақта анаңды бір жас қызға ауыстыруға бола ма? Мама! Мама! Жігіттер, комнатада вообще тамақ жоқ ей. Брат, қарны ашып кетті, не істейміз? Айтпашы. Жатыңдаршы, қазір мен тамақ алып келемін. Әкел тамағымды. Не, не былықтырып жүрсің сен, үй? Дәуке, болмайды мынау, қарын деген жаман ашып кетті. Е, сен айфонның залогқа 5000 теңге қойып тамақ жеп алайықшы бар. Қойшы, и так залогта тұр, доставканың бәрі залогта ғой. Е, менде бір ой бар, жігіттер. Тұрыңдаршы, кеттік. I'll be chasing colors. Қарындас, бір орбит. Сізден 130 теңге. Бәле, мынау не деген әдемі қыз? Әйел болатын қыз ғой мынау. 96 шығар примерно. Міне, магазинде қызға ғашық болып қалдым де. Не үшін тормоз еттім мен? Бәлкім магазинге тағы да барармын. Мама, магазинге барып келсем қалай? Үйде нан бар ма? Өзің бір нанға барғыш болып кеттің ғой. Барсаң барып кел, қара нан аласайшы бір. Қарындас, нан бар ма? Өкінішке орай нан бітіп қалды. Онда сағыз бере саласыз ба? Сағыз алам ғой. Ей, шәкәрім, тормоз етпей, есімін сұрасашы тез. Қарындас, есіміңіз қалай болады осы сіздің? Есімім Айжан болады. Онда инстаграмыңыз бола ма? Жоқ, ренжімеңіз, менде жігітім бар. Sevdiğim dert ortağımsın, hazanımsın, baharımsın. Sen benim tek varlığım. Блин, далаға қыс келді. Қыстық киімдерім қай жақта тұр екен осы менің? Соны тауып қояйыншы барып. Мам, мен қыстық пальтом қай жақта тұр? Көзіңді ашып қарасайшы, соқыр. Pas grandi dans ces années, c'est pour ça qu'on est blasé. Quand je tape dans ta pensée. Брат, Че там? Байдың қызымен танысып алдым ғой. Осындайын қойшы, примерно мен де байымын дедің ғой. А, конечно. Бір күні артың ашылады ғой, қойсашы ондай. Оның бәрін қоя берші, родной. Кешкі сағат 9-да встречаға шақырдым. Мақты бір ресторанға 30 мың теңге берші, родной. Ноутбугыңды өзіңнің залогқа қой, соткаңды залогқа қой. Ой, алмайды ғой оны, родной. ГУМға барасың, екінші этажға көтерілесің, залог бар, ломбард бар, соған қой, сағатыңа дейін алады. Бәрін қойсаң, нормально, Серьезно? Нормально ақша шығады. Бар. Давай, көрісеміз. Мадин, білесің ба, мен күшті бір байдың жігітімен таныстым. Иә, бірақ ол мені де бай деп ойлайды. Айка, ондай әдетіңді қойсаңшы, Дениздағы баланы сияқты бәрібір ертең артын ашылады ғой. Жан, ашылмайды. А, мені бүгін кездесуге шығарып қойған сағат 9-да. Мен барайын да, сен вместо меня работай. Хотя бір клиент қабылдап кетші. Жарайды. Айка? Дәурен. Мен сені байдың қызы деп ойлап жүрсем, өзіміз екенсің ғой. Ана Сәтбаева Әуезовада бар ғой, оның Мэншоп дейтін бутик бар екен. Бір джинсы алсаң, екіншісін тегін береді екен. Жүр бар, киіп көрейікші досым. Қойшы. Жігітше айтамын, біреуін мен алсам, Метр ғой. Жүр бар, көрейікші. Е, айтып тұрғаным осы жер ғой міне, родной. Көр. Қарашы, брат, сонда мынаны алсам, мынау тегін, е, екіншісі. Конечно. Теңге бар ма бізде? Барып отыршы, отыршы барып. Брат, 46-лардан берші, үстіге киетіндерден бар ма? Ө, Шака, тұрсашы, ұйықтап қалғансың ба? Тұрып кеттік. Е, не, киімдер қайда? Қай киімді аласың? Брат, 1000 долларға сдача бола ма? Жоқ. Жүрміз, ақшалай, сдачалар жоқ, жүр. Е, ақша бар екен деп тұрмын ғой мен сенде. Ақшаң жоқ болса, не үшін кірдің? Е, зато ақша түскен кезде сразу келіп ала саламыз. Жүр, мега барып қайтайықшы. Алло, анашым, құттықтай берсеңіздер болады, чемпион болдым. Әлем чемпионы болдым, анашым. Біздің емес, қазағымның жеңісі ғой, анашым ау. Бауырым, мынау кім бутигі мынау? Е, бір өзбектікі бұл. Анау, мынау кім бутигі? Е, ол бір түрік досымдікі болады ол. Мынау ресторан кімдікі? Е, бір ол қазақтікі, танымадым ол. А, онда осыны жабу Е, керек. жабу керек бұл. Е, жауып тастайық онда. Мен айтқан әнші балапан осы ғой, досым. Айтсын давай ал. Айтшы, бауырым. Там для меня горит очаг. Е, ма, мәшине құтты болсын, е. Алты бір айдайыншы, родной. Керек емес, е, родной, бензин жоқ. Е, мінде 1000 теңге бар, құяйын әкел өзім. Е, жоқ, керек емес, оның үстіне батян машинасы қазір соғып алсаңдар, сендердің дымдарың да кетпейді. Е, қойсаңдаршы, сұрамшақтана бермей. Брат, байқа жерде кочка. Ё-моё, бак тесіліп жатыр ғой, не, бензин түсіп жатыр нарада. Айттым саған, сенің кінәң барлығы натур. Сұрай бересіңдер. Сол жан, вчера машинаны сатып, 45-кін сатып, 55-кін алғансың ғой. Қалай, нормально ма? Блин, Жан, классно. Научи меня тоже водить. Смело, Жан. О, давай. Молодец, Жан. Ремень тақпа. Молодец, ақырын тормозды жібер, газды бас. Блин, Жан, я машину разбила, извини, пожалуйста. Ничего страшного, Жан, это жизнь. T'écoutes la plaque, Marisol, ça décoiffe. À côté de la plaque, Marisol, ça décoiffe. À côté de la plaque, Marisol, ça décoiffe. À côté.